Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз әлеуметтік зерттеулер болып табылады. Мен лектор-оқытушы Мұхит Орынбасар Мақсат. Бүгінгі дәрістің жоспары: бірінші сұрақ — әлеуметтанудың әдістемесі, жиналған мәліметтерді реттеу және оны қорытындылау. Екінші сұрағы — әлеуметтанымдық зерттеу әдістері. Үшінші сұрақ — әлеуметтанулық аппаратты жинау әдісі, бақылау. Төртінші сұрақ — сұрау мен мәліметтер жинау. Бесінші сұрақ — құжаттардың мазмұнын талдау әдісі. Бірінші сұраққа келетін болсақ, әлеуметтанудың әдістемесі — жиналған мәліметтерді реттеу және оны қорытындылау. Жалпы әлеуметтанулық зерттеулер кешенінде оның бағдарламасын жасау басты міндет болып табылады. Себебі зерттеу бағдарламасының сапасы, құрылымы, ондағы талаптар мен тиісті ережелері дұрыс әрі нақтылы нәтижелер береді. Осыған орай аталған тақырып оқу курсының басты міндеттерді қамтитын бөліміне жатады. Қоғам өмірін зерттеуді әлеуметтанымдық қырынан қарастыру белгілі бір әлеуметтанымдық зерттеулер жүйесі арқылы жүзеге асады. Мұнда теориялық және эмпирикалық процедуралар, яғни ережелер, талаптар арқылы жаңа әлеуметтанымдық білім алынады. Соның нәтижесінде зерттелген объект жағдайына байланысты нақтылы теориялық және әлеуметтік проблемалар шешіледі. Әлеуметтанымдық зерттеулер бағдарламасы — бұл әлеуметтанымдық зерттеулер бағдарламасы ғылыми практикалық қызметтің кезеңдерге бөлінген бағдарын қамтыған зерттеудің жобасы әрі теориялық құжат. Жалпы жағдайда бағдарлама құрылымы екі бөлімнен тұрады: методологиялық және әдістемелік. Методологиялық бөлім мынандай элементтерді біріктіреді: проблеманы тұжырымдау, зерттеудің мақсаты мен нақтылы міндеттерін анықтау, объекті мен зерттеу тақырыптарын анықтау, объектіні жүйелі талдау, негізгі түсініктерді талдау, гипотезаларды анықтап қоя білу және тұжырымдау. Бағдарламаның екінші әдістемелік бөлімі — бұл зерттелетін нәрсенің анықтамасын, алғашқы ақпараттарды жинау әдістерінің сипатын, алынған материалдарды талдаудың логикалық схемасын дайындау және қажетті инструментарийлерін көрсету болып табылады. Әлеуметтанымдық зерттеу бағдарламасы бастан пункт болып, проблемалық жағдай, яғни ситуация есептелінеді. Былайша айтқанда, ғылыми мәселені анықтай білу нені зерттеу қажеттілігінің өресіне шығуды белгілейді. Қолға алған проблема өзінің шешілуі арқылы қарама-қайшылығы бар әлеуметтік процестерді реттеуге бағытталған техникалық құралдар мен практикалық іс-қимылдың жасалуына жол ашады. Кез келген әлеуметтанымдық зерттеу — ол не үшін өткізіледі, қорытындысында не аламыз, яғни зерттеудің мақсатын анықтауға жауап болуы тиіс. Бұл дегеніміз өзіміз күткен қорытынды нәтижелер моделі болып табылады. Соған орай нақтылы және дәл белгілеген мақсат және білім жүйесін жасауға зерттеудің барысын бағыттап отырады. Зерттеудің міндеттері — бұл негізгі және негізгі емес қосымша деп бөлінеді. Негізгі зерттеудің орталық проблемаларын шешуге бағытталады негізгі зерттеу. Негізгі емес, яғни проблемаға байланысты емес, әдістік мәселелерді, жұмысшы гипотезаларды тексеруге арналады. Әлеуметтанымдық зерттеу объектісі кең мағынада әлеуметтік үрдіс немесе әлеуметтік шындық саласы немесе әлеуметтік қарама-қайшылықтан тұратын қандай да бір қоғамдық қатынастар жатады. Тар мағынасында әлеуметтік зерттеу объектісіне қандай да бір әлеуметтік мәселенің, яғни адамдар қауымдастығының және олардың әрекетінің белгілі қасиеті болып табылады. Әлеуметтік зерттеудің ғылыми қызметтерінің мынандай элементтері бар. Зерттеу объектісі — әлеуметтік шындық процестерімен құбылысы. Зерттеу субъектісі. Социологиялық зерттеу белгілі бір мақсатқа жетуге және нақты міндеттерді шешуге бағытталған. Міндетті шешу құралдары, әдістер, ұйымдастыру іс-шаралар, тағы басқа бар. Объект деп айтқанымыз — бұл қарама-қайшылықтарды өзіне біріктірсе, зерттелу пәні осы қайшылықтарды баса көрсететін объектінің қасиеттерін, белгілерін бейнейді, яғни әлеуметтік қайшылықтардың полюсін алға тартады. Жалпы алғанда, гипотезаларды қоя білу кез келген зерттеу жүргізудің заңды талабы. Гипотеза дегеніміз — ол талданатын фактілер, құбылыстар, процестерді дәлелдеп немесе теріске шығаруды түсіндіретін ғылыми негізделген болжау, жорамал болып табылады. Әлеуметтанымдық зерттеулер олардың маңызды методологиялық құралдар ретінде оны бір тұрасы логикалық танымдық процесс етіп біріктіреді.
Әлеуметтанымдық зерттеулерде гипотезаларды қоя білу бірнеше талаптарды қажет етеді. Бірінші талап, ол гипотезалар анық дәл тұжырымдалып теориялық жағынан негізделген болу қажет. Солда ғана олар дәлелденген ереже мен фактілерге қарама қайшы бола алмайды. Екінші талап, гипотезалар зерттелетін проблемамен барабар болуы қажет, яғни проблема шеңберіне сай мәнді қамтыған орынды. Үшінші, зерттеу барысында тексеруге және бақылауға қолайлы болғаны дұрыс. Төртінші талап, логикалық талдау олардың ішкі қарама қайшылығын жоқтығын анықтауды да міндетті. Бағдарламаны жасауда гипотезаларды құрау процесі үш сатыдан өтеді. Біріншісі алғашқы саты, яғни алғашқы ақпараттар жиналады. Зерттелетін проблемалар мен объект туралы теориялар мен эмпирикалық міндеттерін алады. Екінші сатысында объектіге байланысты сипаттама, проблемалық жағдай факторлары, проблеманы шешу тәсілдері, зерттеудің міндеттері тұрғысынан жұмыс гипотезалары ұсынылады. Үшінші сатыда гипотезаларды топтастыру іске асырылады. Зерттеуші гипотезаларды негізгі және негізгі емес қосымша етіп анықтайды және оларды белгілі бір жүйеге түсіреді. Іріктеу деген бар практикада. Бұнда әлеуметтануда басты іріктеуде генеральный выборка немесе орысша айтқанда деп проблемаға қатысы бар бақылау бірлігінің барлық жиынтығын айтады. Бақылау бірлігі ретінде тікелей мәлімет көздері есептелінеді. Олардың қатарына зерттеудің мақсаты мен міндеттеріне тәуелді әрі байланысты жеке адам немесе адамдар тобы жатады. Жалпы практикада зерттеу объекті адамдарды ірі топтарын біріктіруі мүмкін. Соған орай тексеру объектісіне қатысты барлық адамдарды сұрау-жауаппен қамту ұтымды нәрсе емес. Яғни бұлардың барлық адамдарды біз қамтай алмаймыз. Себебі оған қомақты материалдық шығындар мен уақыт талап етеді. Мысалы, Қазақстанда алып зерттейтін болсақ, әлеуметтік процесте 18 миллион адамның барлығын біз 18 миллионды тікелей зерттеп шыға алмаймыз. Яғни оларды ішінара бөліп қарастыру болып табылады. Сондықтан бұл ереженің мәні мынада: басты жинақтау құрылымының әлеуметтік демографиялық, әлеуметтік саяси, әлеуметтік экономикалық және тағы басқа әлеуметтік көрсеткіштерін бейнелейтін бақылаудың белгілі бір сандық бірлігін таңдап алу болып табылады. Әлеуметтану зерттеу әдістері. Екінші сұрақ, әлеуметтану әдістерін түсінудің түрлілігі бірқатар факторлармен шарттас. Әлеуметтануның әдістері жайлы пікірге, ғылымға тән қоғам туралы түсінік ықпал етеді. Ал жекелеген қоғамдық құбылыстарды талдағанда қоғамды бүтін түсінудегі анықтамаларға сүйенеді. Бұл жерде бізде анықтамаларды әлеуметтану әдістерін үшін позитивті тұрғыдан түсіну көптеген ғылымдардың күшімен жасалынды. Позитивизм шеңберінде көптеген ағымдар бар. Онда оның негізгі идеяларын бөліп алуға болады. Бұған ойлаудың теориялық және метафизикалық әдісін білімнің практикалық анықталуы, интерпретация, яғни барлық ғылымдардың бірлігі мен қоғам құрылымының тиімділігі туралы ойларды санау қатысты. Позитивизм негізін салғандарды біз білеміз: Огюст Конт, Джон Стюарт Милл, Эмиль Дюркейм және тағы басқа. Әлеуметтану әдістерінің функционалдық тұрғыдан функционализм негізгі ережелеріне сүйенеді. Одан кейінгі тағы бір әдістерінің әлеуметтану әдістерінің структурализм түсініктері негізіне сүйенеді. Барлық заттар мен тіршілік индивидуал немесе ұжымдық мінез құлық көріністерінің негізіне оларды түсіндіретін құрылымдар жатады. Одан кейінгі Макс Вебердің біз ұғыну теориясы пайда болды. Одан кейінгі әлеуметтану әдістердің тағы бір нәрсесі ол маркстік, Карл Маркстің негізін салған маркстік түсіндіруді де айта аламыз. Маркстің жорамалынша ғылыми ой-пікірлер өмір сүріп жатқан қоғамның сыни талдауы болу керек. Қоғам дамуының терең заңдарын ашып, сол дамудың негізгі мақсаты мен бағыттарын көрсетіп отыруы тиіс. Маркс ғылымды сыни қызмет деп бағалады. Абстракция деген түсінік бар әлеуметтануда. Жаратылысындай қоғамдағыдай қоғамдық ғылымдарды эксперимент жасай білуге бере беруге болмайды. Қоғамдық ғылымдарға ғалымдар кейбір мәселелерді анықтау үшін абстракцияға жол береді. Бұл мәселеде мақсатты толық түсіндіру үшін абстракция нәтижелерге қолдану үшін зерттелетін құбылыс жайлы жақсы білім қажеттігін Маркс алға тартады. Абстракция арқылы ол құбылыстың зерттелу объектісі ретінде маңызды сипаттарын бөліп көрсетуді көздейді. Әлеуметтану ақпараттарды жинау әдісі, оның ішіндегі бақылау. Үшінші сұрақ бойынша, жалпы қоғам жайлы, әлеуметтік құбылыстар жайлы жиналған мәліметтер мүмкіндігінше шындыққа сәйкес әділетті болу үшін қазіргі әлеуметтануда мәліметтер жинаудың
бірқатар жеңілдетілген әдіс тәсілдер қолданады. Оның ішінде мәліметтер жинау әдістерінің ішінде бақылау әдісі, сұрау әдісі, салыстыру әдісі, математикалық статистикалық әдістер жатады. Бақылау әдісі мәліметтер жинауда барлық ғылымдарда ежелден қолданып келе жатқан кең тараған әдіс. Бақылау процесі белгілі бір қоғамдық құбылысты қабылдаудан, жазып қоюдан және түсіндірме жазудан тұрады. Кез келген қабылдау бұл бақылау бола бермейді. Ғылыми бақылау белгілі бір мақсатқа сәйкес құбылысты мұқият қабылдау болады. Жай бақылау қарағанда ғылыми бақылау жоспарлы да жүйелі түрде белгілі бір зерттеу мақсатында қабылдау болып табылады. Ғылыми бақылаудың түрі еркін бақылау, тексерілетін бақылау, тікелей және жанама бақылау, өзі қатыса отырып бақылау, сырттай бақылау, жаппай бақылау және жеке дара бақылау деп есеп бөлінеді. Тікелей бақылау деп керекті құбылыстарды зерттеушінің өзі қатысып, өз көзімен көріп немесе құрал сайманның көмегімен тікелей жүргізген бақылауды айтады. Жанама бақылаушы деп зерттеуші құбылыстың өзін тікелей бақыламастан соған қатысы бар басқа құбылыстарды бақылау арқылы жанама қорытынды жасауды айтады. Егер зерттеуші бақылау алған топтың өмірі мен іс-әрекетін белсенді түрде тікелей қатыспастан адамдардың мінез құлқының қарым-қатынасын сырттай қадағалап жүрген болса, мұндай бақылау сырттай бақылау деп аталады. Егер керісінше зерттеуші бақылау алған топтың өміріне тікелей қатынасып, онда белгілі бір рөл атқаратын болса, ондай бұл қатыса отырып бақылау деп аталады. Бақылаудың бұл соңғы түрі толып жатқан адамдардың мінез құлқы жайлы әлдеқайда толығырақ материалдар жинап алуға мүмкіндік береді. Ал егер бақылаудың бұл түрін қолдануға болмайтын жағдайда, мәселен зерттеуші оған уақыты болмаса, онда топқа қатысушы басқа адамның көмегімен бақылау жүргізуге болады. Одан кейінгі ірі әдістердің бірі бұл эксперимент деп аталады. Эксперимент дегеніміз зерттелетін құбылысты жасанды түрде қолдан жасау, яғни тудыру арқылы бақылауды айтады. Мұның қиындығы сол, бұл жасанды құбылыс табиғи құбылысқа дәл сай келе бермейді, өйткені мұнда адамдардың өзара қатынасы, мінез құлқы табиғи жағдайда да болмайды. Оның үстінде табиғи құбылыстарына қарағанда әлеуметтік құбылыстар әлдеқайда күрделі болып келеді. Бақылаудың нәтижесін дұрыс жазып алудың маңыздылығы өте зор. Ол күнделік жүргізу, фотосуретке түсіру немесе видеоға жазып алу болып есептелінеді. Сұрау мен мәлімет жинау өте жиі қолданатын әлеуметтанымдық әдіс болып табылады. Ол зерттеуші мен зерттелушінің ауызша сөйлесуі түрінде жүргізіледі. Зерттеуші өзіне керекті құбылыстар жайлы сұрақтарды ауызша жазбаша түрде қою мүмкін. Ауызша сұрақтар еркін түрде немесе алдын ала жазылып қойған сұрақтар ретінде қойылуы мүмкін. Егер сұралуға тиісті адамдардың саны көп болса, онда сұрақтар алдын ала жазылып қойылады. Қоғамдық құбылыстарды зерттеген кезде сұрау әдістерін қолданғанда көбінесе анкета тарату әдісі, интервью мен тест әдістерде жиі қолданылады. Анкетада берілген жауаптар неғұрлым дәлірек болу үшін анкета көбіне көп әдетте анонимді болады, яғни жауап берушінің аты жөні толық көрсетілмейді. Интервью дегеніміз белгілі бір мақсатпен бір немесе бірнеше адаммен әңгімелесу жолымен мәлімет жинау әдісі. Интервью әдісімен үлкен әлеуметтік топты зерттеу қажет болғанда солардың ішінен бірнеше адамды ғана іріктеп алынады. Интервьюдің өзіне тән ерекшеліктері ол респонденттің психологиялық реакциясын бақылауға мүмкіндік береді. Интервьюердің респондентпен жеке қарым-қатынасы сұрақтамасын барынша іске асыруын қамтамасыз етеді. Жеке қарым-қатынас сауалнамаға барынша байсалдырақ қарауға қамтамасыз етеді. Сонымен бірге іріктеу қарапайым және күрделі болады. Орысша выборка іріктеу дегеніміз. Қарапайым іріктеуді қолданғанда әлеуметтік топтың ішінен кез келген мәселен әрбір 10-шы адам іріктеліп алынады. Ал күрделі іріктеу кезінде әлеуметтік топқа жататын адамдардың бірер белгісі бойынша, яғни жасы бойынша, мамандығы бойынша бірнеше топтарға бөлініп, әңгіме осы топтардың өкілдерімен жүргізіледі. Мысалға мен жастарды тақырыбын алатын болсам, жастар мәселесін зерттейтін болсам, 14 пен 29 жасында арасындағы жастарды жынысына, жасына, мамандығына байланысты бөліп аламын. Интенсивті интервью кезінде зерттеуші алдын ала өзіне берілген сұрақ қойылады. Тест бұл көбіне көп психология пәнінде психологиялығым үшін маңыздырақ болып табылады. Әлеуметтануға қарағанда көбіне көп әлеуметтануда аз қолданады тест.
яғни болашақта болатын іс-әрекетке байланысты қойылады. Математикалық статистикалық әдіс қазіргі кезде әлеуметтану зерттеулерде кеңінен қолданылады. Кейде математикалық әдіс пен статистикалық әдісті жеке дара атайды. Шынында бұл екеуі көбінесе іс жүзінде бірге қолданылады, өйткені олар бір-бірімен іштей бірлікте. Кейбір әлеуметтік құбылыстарды сан жағынан өлшеу мүмкін емес, оларды тек ұғымдармен түсіндіруге болады. Мәселен, қоғам ұғымы, тап немесе мемлекет ұғымы, тағы басқа сондай құбылыстар. Солай бола тұрса, әлеуметтану кейбір құбылыстарды болса да өлшеу мүмкіндігін туындырады. Мәселен, материалдық өндіріс, тұрғын халықтың қозғалысы, ұғымдар сандық өлшем арқылы зерттеу іске асады. Математикалық әдіспен бірге қолданатын статистикалық әдістің көмегімен зерттелуші құбылыстардың структуралық элементтерін, сондай ақ ол структураның элементтерінің өзара әсері, ықпалын ашып көрсетіледі. Әлеуметтану зерттеулері сондай ақ салыстыру әдісі де қолданылады. Бұл әдіс салыстыруға болатын ортақ белгілі бір құбылыстардың ұқсастықтарымен қатар айырмашылығын да табу үшін қолданылады. Құжаттардың мазмұнын талдау әдісі. Бұл әдіс ғылыми зерттеу объектісі болып отырған құбылыстар жайлы жазбаша құжаттардың мазмұнын талдау үшін қолданылады. Қазіргі заманғы адамзат қоғамында әлеуметтік құбылыстар жайлы жазбаша мәліметтердің көлемі барған сайын артып келе жатқанын еске алсақ, қоғамдық құбылыстарды зерттеу үшін қажетті мәліметтер жинаудың әдісі ретінде құжаттар мазмұнын талдауды қолданудың қаншалықты маңызды екендігі өзінен өзі түсінікті болып табылады. Құжаттар мазмұнының талдауы сапалық талдау және сандық талдауы деп бөлінеді. Қоғам сапалық талдауы қоғамдық құбылыстар жайлы ой-пікірлердің мазмұнына қатысты. Сандық талдау ой-пікірлердің қаншалықты және қалай кең тарағанын көрсетеді. Одан кейінгі мысалға мыналарға бөліп көрсет. Бірінші классификациялық зерттеу үшін мәнді белгісі бойынша жасалу тиіс. Екінші классификация жүйелі болу қажет, яғни ол бірден бірнеше белгісі бойынша жасалмай, бір ғана белгісі бойынша жасалу тиіс. Үш классификация толық болу тиіс, яғни белгі бойынша сол құбылысқа қатысты жағдайдың бәрін қамтуы тиіс. Төртінші, құбылыстардың әр тобының арасында айырмашылықтар елеулі болу керек. Зерттелуші құбылыстарды былайша классификациялауға кіріспес бұрын жиналған мәліметтерді мұқият ретке келтіреді, мәнді белгілерін анықтап алады. Ғылыми түсіндірме беру жасау ғылыми зерттеу процесінің қорытындылаушы кезеңі десе де болады, өйткені бұған дейінгі мәліметтер жинау істің түпкі мақсаты зерттеуші құбылыстардың түсіндірмесін жасау. Ғылыми түсіндірменің мәні зерттеуші құбылыстардың мазмұнын, құрылысы мен атқаратын қызметін, сондай ақ туу, даму және жойылу себептері мен жолдарын танып білуде. Тексеру дегеніміз құбылыстарды диалектикалық тұрғыдан жан жақты танып білу процесі. Кең мағынада жалпы тексеру деп ғылым мен қоғамның бүкіл ұзақ уақыт бойы дамуының барысында ғылыми ақиқаттарды ұдайы тексеріліп отыруын айтады. Білімнің ақиқатын тексеретін арнаулы ғылыми пән логика бар. Логикадағы варификация латынша, яғни ақиқатты дәлелдеу дегенді білдіреді. Принципі бойынша қажетті пікірлер білімдер ғана емес, сондай ақ барлық моральдық ақиқаттарды да дәлелдеуге болады деп есептейді. Бүгінгі біздің тақырып бойынша бақылау сұрақтары көрсетілген. Әлеуметтанулық зерттеу түсінігін біріншісі. Екінші тақырып бойынша бақылау сұрақ зерттеу бағдарламасының құрылымы. Үш, зерттеудің пәні мен объектісін қалай түсінесіз. Төртінші, зерттеудің мақсаты мен міндеттерін анықта. 5. Ақпарат жинаудың негізгі әдістері. 6. Сапалық және сандық талдау деген не? 7. Ғылыми бақылаудың түрлері. Пайдаланған әдебиеттер бізде төменде тұр. Бізде негізінен зерттеу әдістері бойынша бұнда бізде Ядовтікі бар, міне стратегия социологических исследований. Батыгиннің кітабы бар, лекция по методологии социологических исследований, және бірнеше ағылшын кітаптар бар. Кейін бұны қосуға мұқтаптарды болады. Дизайн, социология дизайн деген кітаптары бар әртүрлі. Сол кітаптарды да қарастыруға болады.
Сіздерге осы лекцияны тыңдаған үшін рахмет, үлкен тиісті деңгейде меңгерді деп ойлаймын.